Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Қазақстанда қалалықтар саны 60%-ға жақындады. Жалпы халық саны 18 миллион 711 мыңнан асқан. Оның ішінде қалалықтар 58,8%. Мұндай деректі бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті жариялады. Комитет мәліметінше 2019 жылғы 1 мамырмен салыстырғанда халық саны 242 400 адамға немесе 1,3%-ға өскен. Соңғы бір жылдағы көрсеткіш бойынша адам өсімі жағынан Нұр-Султан, Алматы қалалары мен Түркістан облыстары алдыңғы үштікте тұр. Мемлекет байлығы дені сау адам. Биыл Алматы облысында 7 дене шынықтыру және сауықтыру кешені ашылады. Бұл спорттық нысандар құрылысына шамамен 8 миллиард теңге бөлінген. Мердігер компаниялар мерзімінде біту үшін қауырт қимылдап жатыр. Қазақстанда 2022 жылға дейін 100 спорттық нысан ашылуы тиіс. Бұл арнайы жоба тұңғыш президент тапсырмасымен бастау алған. Тіпті бірнеше нысанның құрылысына елбасы жеке қаражатында бөліпті. Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылындағы спорт ғимараты соның дәлелі. Іші сырты барлығы халықаралық стандарттарға сәйкестендірілген. Жақында осындай кешен Ескелді ауданындағы Қарабұлақ ауылында қолданысқа берілмек. Қазірдің өзінде мұнда жұмыстың 85% аяқталыпты. Жұмыстың басталуы былтыр сентябрьдің 20 күні басталды. Енді срок бойынша 11 ай болады бізде. Октябрьдің 21-і бітіруіміз керек. Енді билға ойлап отырмыз. Августтың аяғында тапсырамыз деп. 3 залы бар. Общий үлкен залы бар. 43-24. Ол жа гандбол, мини-футбол дейді, баскетбол, волейбол. И барсовский залы бар. 24-16. Бүгінде мұндай спорттық кешендер Жетісу өңірінің 7 аймағында салынып жатыр. Олар Райымбек, Балқаш, Көксу, Ұйғыр, Қарасай және Ақсу аудандарында. Елімізде дене шынықтыру сауықтыру кешендерін салу, халықтың бұқаралық спортпен айналысуға жасөспірім ұлдар мен қыздардың жалпы халықтың салауатты өмір салтын ұстанып, спорт кешендерінде жаттығуына осындай жағдай жасалу тапсырылған болатын. Ол біздің Алматы облысы әкімі Амандық Ғабасұлының қолдауымен өте жақсы дамып келе жатыр, қарқынды дамып келе жатыр деп айтуға болады. Облысымызда 3591 спорттық құрылымдар бар, оның 8-і дене шынықтыру, сауықтыру кешендері. Жалпы дәл осындай спорттық кешен 2021 жылы Алакөл ауданында да қолданысқа берілмек. Мамандардың айтуынша, нысанның құрылыс жұмыстары басталған. Жалпы мұндай кешендер 2022 жылға дейін Алматы облысының барлық аудан қалаларында салу жоспарда. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Оңтайлы онлайн қызмет. Елімізде мемлекеттік органдардың интернет ресурсы бірыңғай порталға көшті. Алматы облысының әкімдігінің сайты да енді осы жүйемен қызмет көрсетеді. Өңірде болып жатқан жаңалықтарды, өзгерістерді уақытында www.gov.kz сайты арқылы білуге болады. Бұған дейін басты ресми ақпарат көзі саналған www.gov.kz 12 маусымнан бастап жұмысын тоқтатты. Жалпы ғаламтордың бірыңғай тұғырнамасы үкімет басшысы тапсырмасымен қолға алынған. Бүгінде оны қажет контентпен толтыру жұмыстары жасалып жатыр. Мақсат – азаматтар арасындағы сандық сауаттылықты көтеру. Ал жаңа жобаны маусым айының соңына дейін облыстың барлық басқармалары меңгерулері тиіс. Артықшылығы бұл деген біріншінен толықтай ашық үкіметке байланысты. Байқасаңыздар, көп деген мемлекеттік органдарда сайт түсініксіз тілде жазылған. Көп деген бұл ссылка дейміз, ссылкалар жұмыс істемейді, және де ақпарат толықтай қамтылмайды. Енді шартарапқа шолу жақсақ. Бүгінде әлемде 8 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 438 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 200 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Эквадорда Сангай жанартауы атқылап жатыр. Табиғат апаты елдің 16 қаласы мен орманды жерлеріне қауіп төндіріп тұр. Жанартау Ант тауының шығысында орналасқан. Одан атқылаған от пен гүл таудың бөктеріне дейін жетті. Жергілікті билік жанартау маңында орналасқан елді мекен тұрғындарына сыртта маска тағып, барынша жабық киінуге шақырады. Өңірде көлік қатынасына да тыйым салынған.
Украина билігі халқаралық әуе рейстерін қайта жандандырды. Шетел азаматтары үшін мемлекет бақылау ережелерін жеңілдетті. Алайда олар сақтандыру полисін көрсетуі тиіс. Және ең қолайсыз жағдай олар 14 күндік оқшаулаудан өтуі қажет. Бірінші шілдеден бастап Украинада әуе байланысы толығымен қалпына келеді деп болжайды. Украиналықтар үшін ең алдымен Еуропа еліне жол ашылғаны маңызды. Еуроодақ елдері де шекарасын бірінші шілдеден бастап толығымен жандандыруды жоспарлайды. Алайда Еуропаның саяхатшыларға қояр өз талабы бар. Басты критерий мемлекеттің эпидемиологиялық жағдайы жақсы болуы тиіс. Мексика шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Қазір Кариб теңізі жағажайлары ашылды. Демалыс орындарында шетелдіктер қарасы біртіндеп көбейіп келеді. Сәйкесінше сақтық шаралары да қатаңдатылған. Жағажайлар мен қонақ үйлер жиі-жиі тазаланып, дезинфекцияланып тұруы тиіс. Айта кетейік, туризм Мексиканың жалпы ішкі өнімінің 8,7%-ін құрайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қытырбайқызы, Жетісу арнасы. Алматы облысында жыл басынан бері 11 ірі орман өрті тіркелген. Шығын көлемі 1 миллион теңгеден асады. Осындай оқиғаларды болдырмау үшін төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері демалыс орталығы иелеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ауа температурасының күрт жоғарылауына байланысты облыста құрғақ шөптің өртену жағдайы жиілеп кетті. Тілсіз жау орманды дала аймағында жазғы саяжай учаскелерінде де тіркелген. Төтенше жағдай саласындағылар табиғи апаттың алдын алу мақсатында жан жақта жұмыстар жүргізіп жатыр. Демалыс аймағындағы өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп жүрміз. Мынау сізге жалпы ереже парақшасы. Өрт қауіпсіздігін мұқият қадағалаңыз. 13 июльде ашылдық, дайындықтар жүріп жатыр. Бізге ескерту берді, ол ескертудің бәрін өзіміз сақтап отырмыз, норма жылдағыдай. Сіздерге ескертулеріңізге рахмет. Келген кісілерге, қонақтарымызға да түсіндіріп айтып отырмыз, өрт қауіпсіздігін сақтаңыздар. Санитарлық бәрін нормада. Орман шаруашылығы аумағындағы демалыс орталығы қызметкерлері әрдайым қызыл жалынға қарсы тұруға дайын. Мұнда кенеттен өрт шықса, арнайы құм, күрек, өрт сөндіруші құралдар секілді керек жарақтары бар. Шаруашылық аумағында жаңа өрт қауіпсіздік ережелері мен санитарлық нормаларын ережелерін бұзғандығы үшін 167 бап бойынша әкімшілік іс қарастырылған. Ол жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш және заңды тұлғаларға 20 айлық есептік көрсеткіш пен 150 айлық есептік көрсеткіш аралығында айыппұл салынады. Жалпы қала аумағында 106 гектар орман алқабы бар. Ресми ақпарға сәйкес биыл Талдықорғанда бір орман өрті тіркелген. Оқыс оқиғаға тынығушылар жауапсыздығы негіз болған. Осыған байланысты өрт сөндірушілер табиғат аясында қауіпсіздік шарттарын қатаң сақтануды талап етеді. Рахат Рахымжанов, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы. Грек-рим күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Нұржан Нұрбеков шеберлік сабағын өткізуді қолға алды. Ол әлеуметтік желіде онлайн режимінде жалпы дене дайындығын қалай дұрыс жасау керек екендігін көрсетті. Ол халдымен дене қыздырып, бұлшық етті шыңдайтын бірқатар жаттығуларды орындады. Артынша кермеге тартылып, кір тасын көтерді. Бұл әдістерді уақытымен жасаған адам үнемі спорттық бабында болады, дейді маман. Сонымен қатар ол шеберлік сабағын бейне таспаға жазып, Instagram, Facebook парақшасына салады. Мұндағы мақсат шалғайдағы ауыл аймақ тұрғындарының да дайындықты тамашалауына мүмкіндік беру. Айта кетейік, Нұржан Нұрбеков осыдан 3 жыл бұрын ардагерлер арасында Болгарияда өткен әлем біріншілігінде жеңімпаз атанды. Биыл індет сейіліп, жарыс өткізуге рұқсат берілер болса, күзде Грузияда болатын дүниежүзілік додаға қатысуды жоспарлап отыр. Басты мақсаты ол жақта да алтын медальмен оралу. Біз әрқашанда спортсмендер жақсы жетістіктерге жету үшін әрқашанда спорттық бабымызда болуымыз керек. Сондықтан да қандай жағдайда болмасын спорттық бабымызды жоғалтпас үшін жаттығуларымызды дайындап жаттығып жүруіміз керек. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.